қазіргі таңда көптеген азаматтар даму барысында тырысып жатыр ғой. Мәселен, білім иелеп жатыр, курстерге қатысып жатыр, кітап оқып жатыр, кино көріп жатыр деген сияқты. Адам оның барлығын істегеннен кейін, оқығаннан кейін, тырысқаннан кейін қандай да бір энергиясын жұмсайды, күш-жігер қайтеді, сарқылады. Энергияны сарп қылғаннан кейін ол энергияны орнын толтыру керек. Азаматтар мақсатқа жетеді, сосын ары қарай кейде қызықпай қалады. Ей, осы екен ғой, мен сонша іздеп жүрген деген сияқты. Мен бір көршім бар еді, мынау докторлық деген атақты, ғылыми атақты алу үшін талпындың, неге жеттің деген сияқты әңгіме айтады да. Сол күліп прикол ұстайтын бар, сондай бір докторлық атақ шың деп ойласақ, сол шыңға жеттің, жанына қарасаң 20,000 теңге жатыр екен деп. Зарплатаңа қосылатын 20,000 теңге де жаңағы экономикалық бағытта сынап күлдіргіп шенеп жатыр ғой. Айналып келген кезде барлық нәрсе сабыр сақтаса жетеді адамдар. Енді былай нәрсе де, энергиялық жаттығулар бар. Энергияны алу үшін мен, мәселен, мен күннің энергиясы, кейбір шетелдік мынау парапсихолог зерттейтін адамдар күннің таңғы шапақтан және кешке батқанда күннің энергиясын. Енді ол энергия деген не? Энергия деген былайша айтқанда бөлшек және толқын деп айтамыз. Квант физикада жарықтың тегі не дейміз ғой? Мәселен, энергиялар түрлері көп. Механикалық энергия, электр энергиясы, жылу энергиясы, химиялық энергия бірінен біріне ауысады. Энергия физикада оқытады. Жоқтан бар болмайды, бардан жоқ болмайды. Ол өмірде сақталады деген сияқты. Ол бір түрден екінші түрге ауысады. Сондықтан енді біз осы энергияны бизнес тіліне, мынау адамға, күнделікті тіршілікке қаратып айтатын болсақ, мен курстерімде алда жобалап отырмын. Сентябрьдің 9 күні менде курс басталады. Ол курсте, мәселен, сату энергиясы. Мәселен, кейбір адамдар сатамайды. Не? Энергия жетіспейді. Жүрек жоқ. Тағы да оқысам, оқысам деп кіш-кішін себептің бәрін оқудан іздейді. Өле-өлгенше оқитындар бар, мәселен. Екіншісі табыстау энергиясы. Мәселен, өзін бай ретінде қоялу, бай ретінде тану. Ол да энергия. Мынау түйсіктің, интуицияның, тездік, жылдамдығының баяу әлсіздік энергиясы. Мәселен, бір адамда тез шешім қабылдайды, бір адамда баяу, сондай да, осында жетілдіру керек интуицияны. Сосын мидың жұмыс жасау. Мәселен, бір адамдар ойын шоғырландыра алмайды. Ұмытшақ болады. Қызынып-қызынып біраз уақыттан кейін жел шыққан доп сияқты болып қалады. Мұны энергия керек тағы. Мәселен, таңертең ерте тұрамын дейді, тұра алмайды. Жалқаулығын жең алмайды. Қойшы, деп себеп көп қой, адам өзімен өзі алысады. Өзіңді жеңсең ең мықтысың дейді ғой. Сондықтан осының өзіңді жеңу үшін де энергия қажет. Ол энергияны қайдан аламыз? Ол энергияны өзіміздің жалпы мынау программалау керекпіз. Программалаған немен программамыз? Әрекетпен, жаттығулармен. Тылсым жаттығулар бар, мәселен. Психологияның қазір дамыған соншалықты адамдардың іс-әрекет қимыл арқылы миға қалай әсер етеді. Миға, мәселен, мына оң қолыңды көтерсең қалай болады, сол қолыңды көтерсең қалай болады, мына жерді бұптасаң қалай болады, мына жерді бұптасаң қалай болады деген сияқты. Бұның барлығы физиология миға әсер етеді. Сол арқылы біз өзіміздің кейбір шығындалған энергияларымызды қайтеміз, потоктарын жабамыз да энергияны басқа бағытқа қарай арнаға бұрамыз. Сондықтан бүгін табиғатқа келіп отырмыз. Мен емес табиғатқа жалғыз келген. Менен де басқа шетелдіктер жүр. Көптеген тренингтер, тренерлер осы жерлерде өтеді, осындай тыныш жерлерде. Біреу теңіздің жағасына, біреу тауға, біреу көлге деген сияқты, біреу суға, біреу күнге, біреу желге. Бұның бәрі энергия. Әркім энергияны әртүрлі қабылдайды. Сондықтан достар, біз маркетинг дейік, интернет, әлеуметтік желі технологиясы дейік, компьютерлік дизайнерлік өнерлер, компьютерлік инструменттер дейік, барлығын істеуге күш керек. Энергияны біз осындай ортадан немесе қандай да бір инструменттерді қолдану арқылы, немесе қандай да бір осының тетігін білетін адамдардың соңынан еру арқылы қайтеміз, аламыз. Мәселен, бір адамдар өмірде осы уақытқа шейін көп жағымсыз сәтсіздіктер немесе басына ауыр күн келуі мүмкін да, ол адамдар кейде менің курсыме немесе менің кейбір лекцияларымды тыңдап энергия жинап жатады, қуанып қалады, өзінің миындағы жаңағы кішкене проблемаларды шешіп алады. Ол да энергия, ақпараттық энергия. Сондықтан бір адаммен сөйлеседі кейде да, кейде жалғыз жүріп адам оттап кетеді. Кейбір адамдар ойлап ойынан шыға алмай қалады, кісенделіп қалады. Кейбір адамның санасы байланып қалады өткен бір сәтсіздіктерге.
Сондықтан біз жаңару керекпіз, достар. Сіздерді мен 9 сентябрь күні болатын онлайн тренингіме, онлайн курсіме, бір айлық курсіме шақырам. Бұл курсте сіздер тек қана бизнесті ғана үйреніп қоймай, жаттығулар, энергияны алудың тілсім күштерді пайдалану, өзіміздің миымыздың алапат күшін қалай ашу, мәселен, ішіміздегі тілсім күшпенен өзіміздің бұрыннан оқып келе жатқан білімді ұштастыра отырып, біз айтамыз, бақытты өмірге қарай жол аламыз. Жалпы ғылымда энергияның түрлері көп қой. Механикалық энергия, жылу энергиясы, мәселе от жақсаң жылу шығады. Жарық энергиясы, тоқ энергиясы, электромагниттік толқын энергиясы бар, химиялық энергия бар. Қойшы айтып, энергияның түрлері көп. Мәселе менің бойымда жылулық энергия бар. Осы энергияның барлығы біздің бойымызда сақталған. Мәселе біздің температурамыз 36 градус. Егер осы температурамыз түсіп кетсе, біз қайтеміз? Өзімізді беймазасы күйге сезінеміз. Жалпы бір немені істеу үшін энергия керек. Осы энергияның бәрі бізде сақталған. Сол энергияларды қайтеміз, біз қолданамыз. Мәселен, біз тамақ жеген кезде денемізде сонда жанулар болып жатады. Көп адамда энергиялардың балансы дұрыс болмағандықтан өмірді басқаша түсінеді, кейде күш-қуат жетпейді. Мәселен, менде бір мынандай жағдай болды. Қытайда бір шәкірт менің оққан, университет бітірген екен 21 жаста, бір күн жылап тұрып ер бала жазыпты. Таңертең тыңдадым, айтады, аға мен өліп алғым келеді, мен өлу сізбен қоштасқым келді, сіз өмірде жақсы ұстазымсыз, сондай-сондай мен басында қиын күн тұр дейтін, не болды десем, айтады. Мен осы 4 жыл оққанда 67 мың юан, 67 мың юан деген премияна бір 3,5 миллион, 4 миллионға жуығы ақша, 4 миллион теңгедей. Осындай ақшаға қарыз болып қалып едім. Соны әкешем айтайын десем, әкешем малшы, жағдай қиын, көтермейді. Мен оны өзім қайтарам ба деп басында қайтарғам, кейін қайтара алмадым. Ары ойландым, бері ойландым, қиналып кеттім, аналар мені қорқып жатыр, өлгім келді. Қалтамда жібім бар, неше рет асылуға бардым, бірақ қайттым, батыла алмадым дейді. Мен айтамын, сен қанша жастасың? 21 жастамын. 21 жыл өмір сүрдің ғой деймін, иә. Демек, сенің 21 жылдық ғұмырың, мәселен, 4 миллион теңге ғой, мәселен, 67 мың юан ақ па дедім. Соған тең ба сонда мынау 21 жыл 67 мың юан. Екеуі бір-біріне тең болса, онда нөл болады. Ойланып қапсың. Демек, сен деген бір өмірге келдің, миллиондаған табыстарды тауға сен сену керексің және энергияң болу керек. Демек, оның энергиясы аз. Көрдіңіз бе? Бұл да бір. Екінші бір мысал айтайын. Менің командама Қытайдың ішкерінде оққан Шанхай жақта, мәселен, қытайшаға жүріп тұр, ағылшыншаға жүріп тұр, қазақшаға жүріп тұр. Бір қазақ жігіт, атын атамай қояйын, мен шәкірдім, ол да менің бірнеше курстеріме қатысқан. Сөйтіп, ағылшыннан емтихан беріп, мынау Дубай жақта бір аэропортта жұмыс істейді, сатушы болып. Сөйтіп, кейін со жақта жүріп, менің лекциямды тыңдап, интернет арқылы. Кейін содан жұмысын тастап, жалығып, мен жанды болғысы келіп келді. Аға, сізбен бірге болайын, сізбен бірге жұмыс жасайын, өсейін, өркендейін. Мәселен, Қытайдан Дубайға, Дубайдан Қазақстанға келіп отырған. Сөйтіп жарайды деп жанымда жүрді, үйімде жақты, мен жеген тамақ жеді. Енді көріп жүр ғой жанымда. Машинемде отырады, мен водительмін былай шыққанда. Көмекшім бір жағы. Енді адаптацияға уақыт керек дедім. Сөйтіп бір күн айттым, мен бұлай жүре беруге болмайды, сенде табыс тап. Мен 21 ғасырда еркек адамның табыс таппағаны былай шыққанда жағымсыз. Бұл бір адамға дұрыс емес қой. Енді жегеніңді, тұрғаныңды ақта дегендей қып нәмек тастадым. Бір екі айдан кейін жарайды дедім, енді мен біліп тұрмын дедім да, әр адам өзінің бойындағы энергиясын, мәселе мүмкіндігін байқай бермейді. Енді біліп тұрмын, ағылшыншаға жүріп тұр, қытайшаға жүріп тұр, қазақша жарайды, мен екі тілді үйрет дедім. Қазір қытай тілін үйренемін деген азаматтар бар, ағылшын тілін нөлден бастап үйрет. Сөйтіп курс аштым онлайнда, 100 адам жинап бердім. Сөн өтті, бір ай сабақ өткеннен кейін қайтты, бұл айтады, бір күн маған айтады, аға, мен ағылшынды біраз қайталайым ау, ағылшынды тағы да бір деңгейге көтеріп алсам деген, көтеруге мен келсемін дедім. Енді мына жұмысты істейсің, сен бұны тоқтата тұрсам дейді. Демек не? Энергия жетіспейді. Қорқыныш бар, үрей бар. Мен айттым, бұлай болмайды.
сен деген әзір нөлден бастайтын адамдарға, былайша айтқанда ағылшыннан түк қақпайтын адамдарға үйретіп жатсың. Қытайшадан да сондай. Кез келген адам мынау оқи береді, оқи береді, оқу үшін де білім алу үшін де энергияңды сарп қыласың ғой. Мынау бір табыскерлердің айтатыны бар. Кез келген дейді, адам дейді жақсы табыс табу үшін екінші класс математикаға жеткілікті дейді. Сондықтан біз өзіміздің жүрексіздігімізді, өзіміздің энергиямыздың әлсіздігін неден іздейміз? Білімнен іздейміз. Осы бірдеме жетпей тұрып, оқып алсам, соны тоқтап алатын сияқты. Бұл сенімсіздік дегеннің өзінің ар жағында энергия деген нәрсе тұр. Сондықтан энергияны біз үнемі қайтып толықтырып тұруымыз керекпіз. Біз жұмыс істесек те, мәселен, кейбіреу жалқаулығын жеңе алмайды. Біреулер алдыға қойған мақсаттарын басында орындайды, бір-екі айдан кейін тоқтап қалады. Энергия жеткіліксіз. Энергияны алудың түрлі-түрлі жолдары бар. Ойлауыңыз мүмкін кітап оқысам, немесе біреудің сөзінен, біреуден мотивация алатын шығарсыз да, оның бәрі уақытты болады. Бұның өзіндік құрылымы болады, бұның методикасы бар. Мәселен, менің курсымда біз жер шарында, мәселен, жер шар үлкен магнит болса, адам тірі магнит, кішкене магнит та. Бізден де биоөріс шығады, жер шарында электромагниттік үлкен толқындар шығады. Біз жер шармен жалпы гармонияда бүкіл әлем, гравитация, галактика, жұлдыздар, демек осының бәрінен қайтамыз, өзінің жаттығулары бар. Мәселен, кейде бір адамдар болады да, көп оқып қойған соншалықты миын тоқтата алмайды. Ойын шоғырландыра алмайды. Ананы ойлай береді мынау. Ми деген нәрсе жалпы асқазанға келген азықтың егер жақсы жұмыс істесе, мынау 40% жеп кетеді. Мидың салмағы қанша? 2 килограммда, иә? Немесе 1,5 килограмм. Бұл 40% энергияны жұтып қояды. Ал қалған организміміз бізде 60% энергиямен қоректенеді да. Сонда ми көбінесе мынау организм мименен біздің басқа органдарымыз қайтып таласады энергияға. Сондықтан ми кейде кішкене былай бітеп жұмсақ жерде тұрсақ кейде ұйқымыз кеп кететіні, миды барынша жұмыс істетпеуге тырысады ғой. Энергияның жетіспегендігінен достар. Жаңа айтып отқан менің курсымда тек қана сіз жаңағы өзіңіздің білім осы уақыт үшін жинаған сенім білім энергияңыз бен табиғаттың тілсім энергиясы миыңыздың алапат күшін және білім сауда адам басқару мәселен көшбасшылық қабілеті дейміз сөйлеу бұның барлығы неде энергия қажет осының бәрін ұштастырып ары қарай қайтеді сіз өзіңіздің арнаңызға түсіп кетесіздер сондықтан сіздерді 9 сентябрь күні курсыме шақырамын және біздің ютубта осы уақытқа дейін мүмкіндіктерді айтшы деген бағдарлама бар осы видеомда сол мүмкіндіктерді айтшының 19 саны ма соған қосып қоямын өйткені бұл да мүмкіндік қой энергияны қайдан аламыз адамдар ізденеді да мәселен кейбір адамдар өмірде мәселен ажырасқан болады немесе бір жақыннан айырылған болады о дүниетік болып кетеді сөйтіп соған күйзеледі олар сөйтіп менің лекциямды немесе басқа біреудің лекциясын тыңдағайды да жақсы болып қалады кәдімгідей бұл энергия бір екі күнге жеткілікті мәселен сізде осы уақытқа шейін менің ютуб каналымда көптеген видеоларымнан тыңдап кішкене мағлұмат алып жүрсіз мен білемін әңгіме бұл 5 грамм білімдер ал толық білімді алу үшін тез тез алдыға жылжып кету үшін жүйелік білім керек сізге ал жүйелік білімді бір ай бір жарым ай менімен бірге ілесіп оқисыздар мен барған жерге осындай табиғатқа келесіздер судың бойына келесіз кішкене кітап аласыз қандай кітап оқу керек таңертең не істеу керек түсте не істеу керек жұмыс істе не істеу керек қандай музыка тыңдау керек нендей әңгімені айту керек нендей әңгімені айтпау керек есепті қалай шығару керек математиканы қалай істеу керек тілді қалай үйрену керек бұның барлығыне энергия мәселен біреу уақыт дейді біреу энергия дейді мәселен уақыт ешқашан да тоқтамайды біз дүниеге келгенге дейін уақыт болған кеткенге дейін де уақыт бола береді энергия да сол біз энергияны тауса алмаймыз дейді дүниеде энергия жеткілікті әңгіме сол дұрыс алуда иә мына жерде өздеріңіз көріп отырғандай бір күш бар дейді енді мен бұл жерде сіздерге айтайын деген мына тасқа табын немесе сондай бір тәңіршілдік бірдемені үгіттеп жатқан жоқпын мынау алматының шығыс жағында талғардың жоғары жағында ойқарағай деген жердің үсті осындай жер бар екен мүмкін ғалымдар зерттесе керек айналып келгенде бұл жерде не айтқым келеді былай ғой мен өзім мынау адам бойындағы энергетикалық нүктелерді жақсы біраз ақтарған адаммын біздің бойымызда аура дейміз ғой биоөріс аура деген бар енді бір адамдар мәселен осыны түсінуі мүмкін ал
осыны біз енді ары қарай жұмыс жасау керекпіз ғой. Негізі ғылым бойынша дейді, адамның денесінде, органында 47 энергетикалық нүкте бар дейді. Энергетика. Бұл енді жалпы шығыс медицинасында жақсы зерттелген. Мынау Қытайларды білесіздер. Қытайда шығыс медицинасында 1978 жылдар бұларда сонлай 1978-ден 1998-ге дейін бұлар жақсы зерттеген. Жан Тишо дейді да, мынау адамның физиологиясын зерттеген. Мұны жақсы ғалымдар болған. Сонда бұлар айтқан ғой, енді біз сыртқа есік ашып реформа ашайық деп жатырмыз. Енді 1978 жылы Қытай жақсы дамымаған. Сөйтеді де жиналыс болады. Сонда Шәншөсің деген Америкада оққан бір жүнгіда үш алыптың бір физик, теоретик, былайшқанда квант физика жақсы зерттеген, теориялық физиканы жақсы зерттеген ғалым. Кейін өзі мынау ғарышқа ұшу жағына жақсы зерттейді. Сөйтіп соны басшылық етеді да, бұлар айтады, не зерттейміз, біз не өндіреміз, мал шаруашылық па, егін ба, ғылымның қай саласы дегенде, біреу ананы айтады, біреу мынаны айтады, сонда шығыс медицинасын. Біз адамдардың потенциалын дамытсақ, біз Америка мен де, Япония мен де, дүниенің алдында дамыған ұлттарға айнала аламыз. Біз экономикалық қуатымыз өзіміз дамытсақ болды дейді да, сонда шешім қабылдайды. Сөйтеді да, сол жылдан бастап жаңағы төрағасы сол ұйымның, адамның физиологиясын зерттейтін ұйымның төрағасы ретінде Америкадан келген ғалым Шәншөсіңді тағайындайды. Сөйтіп Шәншөсің бүкіл университеттің ішіне кафедралар ашып тастайды, мына адам физиологиясын зерттейді. Сөйтіп 1978-ден 1998-ге дейін жақсы 20 жылда Қытайда мынау шығыс медицинасы өте жақсы дамыған, мынау энергетикалық нүктелер, қай жерден бос энергияларды тосуға болады, энергияны қалай управлять етуге болады, адамның қай жерінде энергиялар жақсы ағады деген осы ғылым зерттеді. Сөйтіп қойшы, бұның дамығаны соншалық адамдар өзінің бойындағы тілсім қабілеттерді аша бастайды. Жаңағы тілсім қабілеттер. Мәселен, біреулер жаңағы фалунгун деген шықты әзір. Бұл әзір фалунгун деген бүкіл әлемде, Канадада, Америкада, Тайванда, басқа мемлекеттерде бүкіл жер-жерде осылармен шұғылданады. Адамның бойындағы тілсім қабілетті ашу. Сөйтеді де бұл ұйым болып құрылады. Адамдардың бәрі сондай медитация жасайды, ана әрекет жасайды. Сөйтіп байқай бастайды өмірінде. Кәдімгі өмірінде кішкене бір өзгерістер бола бастайды. Сөйтіп жаңағы фалунгун деген ұйымға миллиондаған Қытай кіріп кетеді ғой қысқа уақыттың ішінде. Сөйтіп үкімет қорықты да, мынау үлкен ұйымға айналып бара жатыр, ертең біздің партияға әсер етуі мүмкін деп соларды быт-шытын талқандап шетелге қуып жіберді. Міне достар, айналып келгенде энергиядан шықты ғой бұл сөз. Адамның бойында тілсім жасырынған энергия бар. Бүкіл тренерге барыңыз, психологқа барыңыз, айтады, өмірің өз қолыңда дейді. Ал өмірің өз қолыңда, а енді жарайды, оңай. Өз қолымда болса қайда ол? Неге ақша таппай жатсың? Неге бақытты өмір сүрмей жатсың? Неге табыс болмай жатсың? Әңгіме инструмент жоқ, методика жоқ. Осы методиканы ғылымды білетін, бизнесті білетін, өмірді білетін азаматтар дұрыс айту керек. Мәселен, бизнес тренер айтады, сен ақылды болсаң неге бай емессің дейді. Ал енді ғалымның бәрі бай болып өмір сүрмейді, бай болу үшін. Ғалымдар ақша құмар болса, ғылым қайда қалады? Демек, бұл мәселені біз жаңсақ түсініп алдық. Оны алдыңғы жолы Сырымбек Таумырза мен де нүктесін қойғанбыз сұхбатымызда. Сондықтан достар, менің күрсімде алда болатын энергия туралы күрсімде, адам энергияны, оның формуласы жоқ. Энергияны түсіну керек, сезіну керек және өзін тауып алу керек. Болды. Бақытсыз. Ал енді көп адамдар кейде оқып, кітап оқиды, ананы оқиды, мынаны оқиды, қайтеді. Сөйтеді де мынау миында каша болады. Каша болады да миы фокусталмай, ананы ойлай береді, мынаны ойлай береді. Қайтеді? Мына энергияны бірдеме жұмсау керек. Түсіндіңіз ба? Я, мынау бағана тастың бер жағындағы кәне адамдардың кісі бүйтіп қолын қойып маңдай мынаған қоятын сияқты. Сонда энергия алатын бір жері дейді. Енді бұны архивін ашып немесе интернеттен қарау керек. Қандай ғылыми негізі бар? Бұл жерден мүмкін электромагнит өріс шыға ма, немесе радиация шыға ма, немесе қандай энергия береді деген сияқты. Жалпы сенім ғой. Біреулер мүмкін сенеді, теңге тастап қойып ішіне. Енді айтпақшы мынау. Сіз өмірде сауда жасасаңыз да кішкене жүректілік керек, е? Жүрек жетіспейді, кейде батылдық жетіспейді, тәуекелшілдік жетіспейді. Кәсіпкер болу үшін де команда құру керек, адам басқару керек. Біреу жұмсай білу керек, біреуге сөзін өту керек та, бұның бәрі не? Энергия. Бұл бір формуласы жоқ, бір басқаша бір энергиялар. Достар, сондықтан сіз мынау дүниені біліңіз. Білім осы уақыт үшін жинаған, ішкі физиологиялық өзіңіздің сенімділік энергияңыз, стержен дейді. Сосын кішкене мынау жаттығу арқылы келген, сенімділік арқылы келген үш нәрсені былай ұштастыратын болсаңыз, сіз қайтесіз? Ұшасыз кәдімгідей. Сондықтан
энергия курсында келіңіз. Энергия курсында мен сіздерге өзімнің жаттығулар менен аймен болған, аймен болған жаттығу, күнмен болған жаттығу жалпы. Мынау адам бойындағы бағана айтып өткен 47 энергетикалық нүкте болса, соның 7-і негізгі энергетикалық нүктелер. Оны шакра дейді. Білесіздер, шакра ашу дейді. Орыстардың тренерлерін көріңіз, ағылшындарын көріңіз, шакрас дейді ағылшындар. Олды осы 7 шакра, мәселен, мынау 7-ші шакра, мынау 6-шы, мынау 5-ші, мынау 4-ші, мынау 3-ші шакра. Бізге 3-ші шакра көбірек керек. Бұл, мәселен, бір адамдардың қолында ақша тұрмайды. Бір адамдар ақша тапса, шашып алады. Бір адамдар ақша таба алмайды қанша тырысса да. Осы энергетик нүктенің энергиясын дұрыс айналмауы. Сосын жатыр жыныстық энергетикалық нүкте. Мәселен, біреулердің жыныстық қуаты күшті, әлсіз. Мәселен, бір еркектер болады, бір әйелдер түрі онша болмаса да соған қайда біртүрлі ынтызар. Бір әйелдер болады, еркектер де өзінің ынтызар қалады. Бұны қайда осы энергиялар күшті. Сосын ең төменгі қуықтың түбінде ол орнықтың шакрасы. Мәселен, ол құмшақтың ұшында дейді, орнықтың шакрасы. Жалпы осы шакралардың бәрін ашу керек. Десе де мен курсымда осының үш түрлі шакраны ашуды үйретемін. Мәселен, үшінші шакра көзі, сосын алтыншы шакра, және жетінші шакра. Осы үш шакра бізге жеткілікті. Мынау байлық шакрасы, мынау түйсік интуиция шакрасы, мынау сіздің интеллект шакраңыз. Бізге адамдарға ой қайдан келеді? Бүгінгі таңға дейін енді дүниеде көптеген ғұламалар өтті ғой. Мәселен, ары бармайық, өзіміздің әл-Фараби, Аристотель, Сократ, сосын ар жағында Коперник, оның ар жағындағы Архимед болсын. Осындай ғұламалар жеткілікті адамзат тарихында. Бұлар әлемге, біздің жалпы бүгінгі революция, бүгінгі даму өркениетімізге үлкен үлестерін қосты. Енді қарасаңыздар, сонау бір заманда, пәлен ғасыр бұрын, тоқ жоқ, бүгінгідей бір техника өте қолайлы емес, дәлдік деген нәрсе керемет мәселе, телескоп жоқ. Солар қайтты, сол заманда жұлдыздар зерттеді. Күн мен жердің айналысын, соның байланысын зерттеді. Мәселен, Коперникті білесіздер, өзіміздің әл-Фарабиді білесіздер, әл-Хорезмиді білесіздер. Неге олар жұлдыздар зерттеп әуре болды сонда? Жұлдыз қайда, ол қайда? Әңгіме адамға ой қайдан келеді. Негізінен Абайды айтқан ғой, ақылды адамға бұл дүниеде мәнді тірлік жоқ деп, қызық жоқ дейді. Жер бетінде қарасаңыздар, мынау адамдардың пендешілігінен, адамдардың бір болмайдың бір көзқарасынан адамдар шаршайды да, қайтеді, адамдар тыныштықты іздеп кетеді. Кейбір, мәселен, Японияда болсын, дамыған қазіргі таңда, бір адамдар аралға барып өмір сүреді. Неге? Мынау қарбас тіршіліктен, техникадан шаршайды. Демек, адамға ой қайдан келеді? Космостан келеді, ғарыштан келеді. Сондықтан біз өзіміз дұрыс тану керекпіз. Сол заманда ғалымдар не үшін аспанға қарап соны зерттеді? Демек, қызықтыңдар қайда? Кеңістікте. Кеңістікте не келеді бізге? Энергия келеді. Энергия деген не ол? Ой. Ол деген не? Күш. Ол деген не? Интеллект. Энергияның жалпы формуласы жоқ. Энергияны дұрыс түсініп, өздеріңізді бақытты жолға бастау үшін міндетті түрде курске шақырамын.